Павлодарда қаржы пирамидасының жолы кесілді. Қаржылық бақылау тобы жылжымалы және жылжымайтын мүлікті үстеме ақысыз бөліп төлеу бойынша әрекет еткен тұтынушы кооперативтің жұмысын әшкереледі. Үлескерлер кооперативке кіру үшін алғашқы жарна ретінде 180 мың теңге көлемінде жарна төлеген. Ал қаржының бір бөлігі кооперативтің қалғаны арнайы құрылған серіктестіктің есебіне аударылған. Салымшылары бір жылға жуық мерзімде айына 50 мың теңгеден ақша салып тұруы қажет болған. Ең қызығы жаңа клиенттерді әкелген салымшылар 20%-тік бонусқа ие болған. Бүгінгі күні қаржы пирамидасына салымшылардың жалпы суммасы 3 миллиард 900 миллион теңгеден астам ақша қаражаты тартылған. Қазір уақытта тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Осы әрекеттер үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 217-ші бабында көрсетілгендей жеке мүлікті тәркіленіп күдіктілер кінәлі адамдар 5 жылдан 10 жылға аралығына бас бостандығынан айырылуы мүмкін.